Сәлем, апта соңына қарай желдет тұншала бастаған сияқты. Мынаған ұқсаған позитив посттар пайда бола бастады мысалы. Әлемнің өзі мысық дейді. Айтпақшы, Бағлан Әбдірайым есімді әнші Инстаграмдағы парақшасында Тұңғышбай Жаманқұлды қорғап жазба жазыпты. Айтты болса қайтеміз енді? Бәріміз көмектесейік, ақша жинайық, ағаның шәкірттері қайда деп жазған екен. Естеріңізде болса, Тұңғышбай Жаманқұл қаржы жымқыру ісі бойынша істі болып жатыр. Бағланның жазғанын күткендей-ақ желі қолданушылар берсеніп кетті. Өмір Шыныбекұлы мысалы, мына бала азамат екен деп жатыр. Ал Бауыржан есімді қолданушы кімнің қанша ақша шығаратынын да санап шығыпты. Қайрат Нұртасқа 3 миллион теңге сөз бөп па дейді. Ал Айгүл Каримова болса, осы жайтты президентке жеткізер ауыз болса, бір жақты жала жабу болмас еді деп әлі үміттеніп отыр екен. Ал енді басқа тақырыпқа қарай көшсек, бүгін пионерлер күні деген ескі мейрам екен ғой. Соған орай Жанболат Мамышев сияқты қолданушылар бірін-бірі құттықтап жатса, Әлия Қадырова сияқты жас қолданушылар мен неге пионерлер күнімен құттықтап жатыр өзі? Пионердің не екенін де білмеймін ғой деп жатыр. Сонымен бүгінге осы, Азаттықтың парақшаларына жазылуды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.